ертістікке шықты ғой. Ия, келетін уақыты болып та қал, көрінбей ме өзі? Не асығыз? Әлде басқа шаруаларың бар ме? Бар әрине, басқа ертегілерге де барып қайтуымыз керек. Мен сендерді тек ертістікке көмектесеме десем? Олай ойласаң қателесесің. Біз қазақ ертегілерінде еркін жүріп қалған кейіпкерлеріміз ғой. Иә, әсіресе мені. Желдей есіп ертегіден ертегіге ауысып, зырылдаймын да жүремін. Әй, мақтаншағым-ай. Мақтанудан да алдыңа жан салмайсың-ау. Мақтансам, жөнімен мақтанамын. Менің күн астындағы күнекей қыз ертегісінде залым мұстанмен жарысқан оқиғам естеріңде болар. Мұстанмен? Иә, сонымен. Кім жеңді? Әрине мен. Мұстан қаншама қулық жасаса да, нәреге? Менеге еңгелді. Өзіне де сол керек қылмыстанның. Кел аяқ, осы оқиғаны айтып берші. Мен ол ертегіні білмеймін. Әлі есімде. Сол ертегідегі хан күн астындағы күнекей қызды батырымызға бермеу үшін не бір қиын жарыстарды ойлап тапқан. Содан бір күні мені мұстанмен жарыстырмақшы болды. Ал мен болсам, жарыс алдында денемді қыздырып алайын деп, күнге қыздырынып жатқан едім, жаныма мыстан жетіп келді. Желаяқ жан, шөл деген жоқсың ба? Жарыс басталмай тұрып, су ішіп алайын десең, мен жүгіріп барып әкеле қояйын. Сенің неге маған жаның аши қалды? Қарсыласыңа су әкеліп беру қайсыз қаның? Әуре болма, бәрібір оза алмайсың. Желаяқ жан, оза алмайтынымды өзім де білемін. Бірақ бір өтінішім менен қатты озып кеттіңші. Ел жұртқа масқара болармын. Жарай, жарыс басталғанда менен біраз жер озып кете ғой. Мен өтірігі ақсаңдап қалып қояйын. Бірақ, әрбір жетіп аламын ғой. Ой, көп жаса, Желаяқ жан. Мен саған қазір жүзім шырынын әкеліп бере қояйын. Болмаса, өзің таңда алма, өрік, шабдалы шырыны. Ананас шырыны болса. Қазір өзім даярлап алып келемін. Шырағым, кәне, бұлай тұр. Рахмет, мұстан. Ал енді бара бер. Өтінішің орындалады. Қырық шақырымға жүгіруден жарыс басталады. Мыстан мен Желаяқ қатысушыларды ортаға шақырамыз. Не боп қалды, Желаяқ жан? Әлде сусын ұнамады ма? Дайындалыңдар, кеттік! Желаяқтың көзі ұйқыға толып, жұмылып барады. Көз алдында кетіп бара жатқан мыстан бұлдырап көрінбеуде. Аяқтары да икемге келер емес. Алдындағы тауға соғысып, сырға құлап түсті де қорылдап ұйқыға басты. Не болды? Мыстанның аяқ басып жүгіріп келе жатқанын естіп тұрмын. Ал Желаяқтың дыбысы естілмей, тек біреу қатты қорылдап ұйықтап жатыр. Ұйықтағаны қалай? Әлгі мыстан бір нәрсені бүлдірмесен етті. Мына қорылдап жатқан Желаяқ. Желаяқты қалай оятамыз? Қап, мына мыстанның қорлығына айы. Қаттыра құршы қане, жер асты дүмпуі Желаяқты оятуы мүмкін. Thank you.
Мыстан, мұнау сенің сусының үшін. Қат сені ме, аяғың сыңғыр желаяқ? Өте қызық тоқиға кен. Ал сендер ше, таусоғар, сенде жүгіруден жарыстың ба? Жоға, мен онша жүгіре алмаймын ғой. Оның үстіне тез шаршап қаламын. Ал балуандармен белдесі, көш сынасу менің сүйікті ісім. Сондықтан да ханның өгіз балуанымен белдесуге мен шықтым. Жауырыны жерге тимеген өгіз балуан 90 рет күресіп 95-інде жеңіп шыққан қарсыласы тау соғар балуан. Бұл балуанның неше рет жеңіп қанчасынан жеңілгені бізге белгісіз. Қанекей, бірге тамашалайық. Не деген күш? Өгіз балуанды бұзау құрлы көрмеді ғой. Жарайсың таусоғар. Жетеді, жетеді. Әуре болып шаршамай-ақ қойыңыз. Бұл енді тұрмайды. Сонымен жеңіс таусоғар балуандыкі. Осылайша мен де күн астындағы күнекей қызды алып кетуге өз көмегімді тигізген болатынмын. Бірақ хан тағы да уәдесінде тұрмады. Бізді қонақ етемін деп темір сарайға кіргізіп, өртеп жіберді. Күл болып отқа жанып кеткен шығарсыңдар. Жанып кетсек қазір сенің алдында отырар медік. Мына көл таусар болмағанда оттан аман қалуымыз екі талай. Иә, менің де сол кезде пайдам тиді. Өртті сөндіріп тастады. Әппәре келді. Ал ертегінің соңында хан қызын берді ме әйтеуір? Бермеске амалы қалмады. Соңында, егер енді сөзіңде тұрмасаң, шаһарыңды таумен бастырып қоямын деп қорқыттым. Тек мұның бәрі ертегіде айтыла бермейді. Бірақ біліп жүргендерің артық болмайды. Солай, балақайлар.